Инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев пен энергетика министрі Владимир Школьниктің Атыраудағы іссапары бүгін одан әрі жалғасты. Олар алдымен ұлттық индустриалды мұнай-химиялық технопаркының аумағында болып, құрылыс жобаларымен танысты. Бұдан соң мұнай саласына қажетті құрал-жабдықтарды шығаратын Жігер мұнай сервис пен Атырау мұнай маш кәсіпорындарының және Атырау мұнай өңдеу зауытының жұмысын көріп қайтты. Сонымен қатар министрлердің қатысуымен жергілікті қамтуды дамыту саласына арналған форум ұйымдастырылды. Бұл шара аясында облыс әкімдігі және өңірдегі ірі мұнай компаниялар арасында бірнеше меморандумға қол қойылды. Энергетика министрлігінің үкімімен арнайы жұмыс тобы құрылды. Олар барлық өңірлерді аралап, сараптама жүргізіп, машина құрастыру және мұнай саласына қажетті тауарлар шығаратын өнеркәсіптерді дамыту үшін жұмыс істеп жатыр. Осының арқасында еліміздегі кәсіпорындардың жұмысын ары қарай дамытамыз. Оған қоса отандық өнім дайындайтын қажетті жаңа өндіріс орындарын да ашамыз.